Кеш жарық, есіл ақпарат көрермендері, сіздермен бірге мен Аружан Сакен, эфирде кешкі жаңалықтар. Су тасқыны кезінде өңірге Астанадан 68-665 әскери бөлімінің 312 сарбазы көмекке келді. Табиғи апатпен күресте өз міндеттерін абыроймен атқарған әскерилерді бүгін Қызылжар ауданы Бескөл ауылының тұрғындары мен облыс әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов барсан салтанатпен шығарып салды. 8-ші сәуір күні Астанадан келген қарулы күштердің 68-665 әскери бөлімінің 312 сарбазы өңірдегі су тасқынына қарсы шараларға белсене атсалысты. Олар Қызылжар ауданы Бескөл ауылындағы Парасат мектеп лицейінің спорт залында орналасқан болатын. Әскери қызметшілер осы елді мекенге үлкен қауіп төндірген тасқын судан тұрғындарды қорғауға бар күшін салды. Солардың қатарында Нұрдәулет Әбдірахымбай бар. Ол Тараз қаласының тумасы. Айтуынша тасқын сумен күрес кезінде Бескөл ауылының тұрғындары мен жергілікті билік өкілдері оларға ерекше қылас танытып, барлық жағдайын жасауға тырысқан. Осы 4-ші жағдай уақытында 8-ші сәуір күні көмектесуге Бескөл ауылына кеп тоқтадық. Бескөл ауыл тұрғындарымен бірлесіп, үлкен нәтижелі іс атқардық. Осы Бескөл тұрғындарына айтарым, тек рахмет, бізді тамақтармен, керек жаттармен, осы жергілікті әкімдіктерге, Парасат лицейінің ұжымына үлкен алғысым шексіз. Сақадай сап түзеген сарбаздар бүгін үйлеріне қайтуға дайындалып жатыр. 16 күн бойы олар тасқын сумен күресуге және оның салдарын жоюға атсалысты. Бүгін әскерилерді салтанатты түрде шығарып салуға және алғыс білдіруге облыс әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов те келді. Қайырлы күн, құрметті офицер мырзалар, сарбаздар. Сіздерге су тасқынына қарсы күресте осылай көмек көрсетіп, елге еріп, көмек көрсеткеніңізге зор алғысымды білдіремін. Халықпен бірге осындай қиын уақытта көмекке келдіңіздер. Біздің адамдармен бірге осылай қиын уақытта бөгеттерді салып, жұмыстарды атқарып, сегендеріңізге көп-көп рахметімді айтамын. Бұдан кейін өңір басшысы 68-665 әскери бөліміне өзінің және өңір тұрғындарының атынан естелік сыйлық табыс етті. Және отан алдындағы борышын өтеп әскери қызмет мерзімі аяқталған 51 сарбазды алғыс хатпен марапаттады. Салтанатты шарадан кейін сап түзеген сарбаздар жаяу маршпен өтті. Ал Бескөл ауылының тұрғындары әскери қызметшілерге алғыс айтып жылы лебіздерін білдірді. Ұлан Ыдырыс, Анатолий Виланов, жаңалықтар қызметі. Өңірде су тасқыны салдарынан зардап шеккен азаматтар бір жолғы төлемді алып жатыр. Тайынша ауданының тұрғындары өтініш беріп, осы күнге дейін барлық 23 отбасы жалпы сомасы 8.491.000 теңге көмек алды. Тайынша ауданында су тасқыны кезінде 8 елді мекенде 21 үй су астында қалды. Оның екеуі 2 пәтерлі баспана. Бұл үйлерде 25 адам тұрған. 2-ші сәуір күні тасқының салдарынан менің үйімді су басты, сосын дереу жергілікті атқарушы органдардың көмегіне жүгіндім. Алдымен арыз жаздым, соның нәтижесінде бір жолғы көмек алдым. Енді арнайы комиссияның келтірілген шығынды есептеп, көмек көрсеткенін күтіп отырман. Әкімдіктің атқарған жұмысының арқасында жағдайымыз реттеліп жатыр. Су тасқынының салдарынан келтірілген барлық шығынды бағалаушылар есептеді. Сондықтан бізге осындай көмек көрсетіп жатқан үшін әкімдікке алғысым шексіз. Бізге бөлінген ақшаның барлығын шығынның орнын толтыруға жұмсамақпыз. 12-ші сәуірден бастап тұрғындарға су тасқыны салдарынан келтірілген материалдық залалды тиісті бағалау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Арнайы комиссия барлық шығындарды есептеді. Нәтижесінде зардап шеккен 20 тұрғын үйдің шығынын өтеу үшін резервтен 9 миллион теңгеге жуық қаражат бөлінбек. Согласно заключению, компанияның бағалауы бойынша 20 үйге 8 миллионнан астам шығын келтірілген, шамамен әр үйге орта есеппен 400 мың теңге шығады. Бұл ретте бағалаушы компания қазіргі таңда су тасқыны салдарынан шығынға ұшыраған мүліктің есебін анықтап жатыр. Атап айтсам, бұлар тұрмыстық техника мен жиһаз сынды қажетті заттар. Жалпы Тайынша ауданында су тасқынынан зардап шеккен азаматтарға жан-жақты көмек көрсетіліп жатыр. Дариға Қуанышты, Оған Айбисенбаева, жаңалықтар қызметі. Облысқа Тәжікстан мемлекетінен 16 вагон гуманитарлық көмек келді. Онда азық-түлік пен киім-кешектен бөлек су басқан өңірлер үшін аса қажет құрал-жабдықтар да бар. Аққайың ауданы Смирнов ауылына бауырлас Тәжікстан елінен 16 вагон гуманитарлық көмек жетті. Жүк су тасқынан зардап шеккен Заречный кентінің, Ойқала және Былғары зауыты ықшам аудандарының, сондай-ақ Қызылжар ауданының тұрғындарына таратылатын болады.
Вот в этот сложный период. Осындай қиын кезеңде солтүстік қазақстандықтар үшін мұндай көмек өте қажет. Бүгінгі таңда бізде тасқын судан зардап шеккендер өте көп. Атап айтсам, Қызылжар ауданында бүгінгі таңда 8 мыңнан астам адам эвакуацияланды. Эвакопункттерде барлық дүние мүлкін жоғалтқан адамдар көп. Біз бірінші кезекте оларға көмектесетін боламыз. Гуманитарлық көмекті қабылдау алуға 120 әскери қызметші мен Қарағанды облысы төтенше жағдайлар департаментінің 40 маманы жұмылдырылды. На данный момент барлық жиналған көмек тасқын судан зардап шеккен тұрғын таратылады. Қазір вагондардан түсіріп жүк көліктеріне артып жатырмыз. Кейін судан зардап шеккендер уақытша тұрып жатқан орындарға жібереміз. Қызылжар ауданына да көмек керек. Сол себепті жүк екі жаққа тең бөлінетін болады. Еске сала кетейік, Тәжікстан судан зардап шеккен Қазақстанның 9 облысына 50 вагон гуманитарлық көмек жіберген болатын. Айнұр Досан, Ұлан Ыдырыс, Алихан Жақсыбаев, Орал Әміренов, жаңалықтар қызметі. Петропавлға Қарағанды облысынан 3 жүк көлігімен гуманитарлық көмек жеткізілді. 40 тонна жүктің ішінде зардап шегушілерге қажетті заттардың барлығы бар. Бұл көліктерді Қарағанды облысының мәслихат депутаттары мен жоғарғы оқу орны бірлесе жіберген. Қазіргі уақытта өңіріміздегі қиын жағдайға ешкім бейжай қарап жатқан жоқ. Облысқа елдің түпкір-түпкірінен гуманитарлық көмек жеткізілуде. Бүгін Қарағанды облысының кәсіпкерлері де солтүстік қазақстандықтарға қазіргі уақытта аса керек заттарды қосымша 10 тонна картоп жіберген. Қарағанды облысы осы су апаты басталғалы бері шетте қалған емес. Қолдан келгенше барлық өңірге қарапайым халықтан мемлекеттік орган қызметкерлері барша қоғамдық институттар көмек көрсетуде. Негізі осы солтүстік Қазақстан облысынан алдында тізім алып, қажетті заттарды жинақтаған болатынбыз. Бұнда ең басым бөлігі таза ауыз суына көңіл бөлдік, сонымен қатар жаңа жылы киімдер, резенке етіктер, құрал жабдықтар, сонымен қатар азық түлік өнімдері бүгін осы Петропавлға жеткізіліп отыр. Петропавлда қазір су басқан аудандарда гуманитарлық көмек таратылатын 3 арнайы орын ашылған. Ол жерде волонтерлар мен қоғамдық штаб өкілдері және сол аудан тұрғындары зардап шегушілерге қажетті заттарын таратып береді. Бұл елдің түпкір-түпкірінен келген гуманитарлық көмек қолды болмау мақсатында жасалған. Қазіргі уақытта облыс орталығында тасқын судан зардап шеккен 3000-нан астам адам гуманитарлық көмек алған. Облыста болып жатқан төтінше жағдайға байланысты республикалық асару мен қайырымдылық қоры 2 аптадан бері өңір тұрғындарына көмектесіп келеді. Қор мүшелері прибрежныйдағы адамдарды қауіпсіз жерге көшіру жұмыстарына да қатысқан. Сонымен қатар облыс тұрғындарына 200 мың тонна таза ауыз су таратып, гуманитарлық көмек те келген. Совместно с ДЧС, МЧС местными. Төтенше жағдайлар департаменті, полицейлермен бірге біз Шалақын ауданында, Прибрежный, Соколовка елді мекендерінде бөгеттерді тұрғызуға да көмектестік. Гуманитарлық көмек таратуға да қол ұшын беріп жатырмыз. Жалпы біздің қордан 3 штаб құрылған. Екеуі солтүстік Қазақстан облысында, тағы біреуі Ақмола облысының Державинск қаласында. Біз және басқа да адамдар әкелген гуманитарлық көмек барлық зардап шегушілердің қолына тиіп жатыр. Оны біздің штабтың мүшелері, волонтерлар, жауапты мамандар қадағалауда. Облыста тасқын судан зардап шегушілерге көмектесу мақсатында қоғамдық штаб құрылған. Оның мүшелері сонымен қатар елдің түпкір-түпкірінен келген гуманитарлық көмектің қолды болмауында қадағалайды. Осы мақсатта Петропавлда су басқан аудандарда арнайы 3 орын ашылған. Ол жерде зардап шегушілерге қажетті заттар таратылады. Со всех уголков нашей страны. Қазір бізге жан-жақтан гуманитарлық көмек жеткізіліп жатыр. Оның зардап шегушілерге таратылуы да басты назарда. Қазір бізде Заречный, Былғары зауыты мен Ойқалақ шам аудандарында гуманитарлық көмек таратылатын орындар ашылды. Ол жерге волонтерлар, қоғамдық штаб мүшелерінен басқа арнайы координаторларда бекітілді. Ол мектеп директорлары мен тұрғындар, өз аудандарындағы көшелеріндегі адамдарды жақсы танитын, шынымен кімге көмек қажет екенін білетін адамдар. Қазір әлеуметтік желілерде гуманитарлық көмек қолды болып жатыр деген түрлі жалған ақпарат тарап жатыр. Алайда бұл шындыққа жанаспайды. Себебі басқа өңірлерден келген гуманитарлық көмектің таратылуы облыс депутаттарының да қадағалауында. Сегодня мы получили гуманитарный груз. Бүгін біздің қарағандылық әріптестерден гуманитарлық көмек келді. Бұл заттар қазір судан зардап шеккен адамдарға өте қажет. Үйлері су астында қалған адам өзінің жеке куәлігімен келіп қажет затын ала алады. Депутаттар да бұл қиын жағдайға бейжай қарамайды. Біз қоғамдық штаб құрамында бармыз және гуманитарлық көмектің таратылу барысын бақылаймыз. Айта кетейік, қазіргі уақытта тасқын судан зардап шеккен 3000 облыс тұрғынына гуманитарлық көмек берілген. Жансая Қайыпова, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.
Ұлттық құрылтайдың үшінші отырысында ұсынылған бастамаларды іс жүзінде іске асыру жұмыстары жалғасуда. Бүгін мәжілісте лотерея бойынша заңнамалық түзетулерді енгізді. Қасым Жомарт Тоқаев 5 негізгі мәселені атап өткен болатын. Олардың бірі қоғамда дертке айналған, мыңдаған отбасыларды қиратқан, көптеген адамдарды қылмысқа итермелейтін лудомания мәселесі. Мемлекет басшысы парламенттің сессиясының соңына дейін осы құмар ойынға қатысты іс-қимыл туралы заң қабылдауды және лудоманиямен күресудің кешенді жоспарын әзірлеуді тапсырды. Әзірге келіп жеткен ақпараттар тізбегі осындай, арна қосулы болсын. Thank you.